Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурд аудармашы Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Кешенді шаралардың түпкі мақсаты – білім сапасын көтеру. Бүгін Алматы облыстық білім басқармасы алқа мәжілісін өткізді. Мектептерде жеткіншектермен жұмысты күшейтуді тапсырамын. Ұстаздар, басшылар қадағалауға алсаңыздар. Талап төркіні тұтынылған жарық төлем ақысын уақытылы жинау. Электр энергиясы үшін төлем жасау жүйесінде жаңалықтар бар. Енді тұтынушылар электр энергияны тоқтату жайында хабарлама алу қызметін өздері таңдайды. Әйелдер атқаралмас іс, көтере алмас жүк жоқ. Жетісулық қыз-келіншектер қоғамның сан саласында жемісті еңбек етіп жүр. Бізді елеп ескеріп, құттықтап жатқанына, Нұр Отан ұжымына өсіп өркендей берсін дегім келеді. Тұтынылатын электр энергиясы үшін төлем жүйесінде бірқатар жаңалық енгізілді. Мәселен, электр жабдықтаушы ұйым электр қуатын өшіру, немесе тұрмыстық тұтынушының жеке шотын бұғаттау тек ресми хабарламадан кейін ғана мүмкін. Тақырыпты тілші толықтырсын. 24 ақпаннан бастап елімізде электр энергиясын пайдалану ережелері өзгерді. Енді борышкерлер жөн жосықсыз жапа шекпейді. Олардың жарығы жазбаша және электронды түрде хабарлама алынғаннан кейін ғана өшіріледі. Енді тұтынушылар электр энергияны тоқтату жайында хабарлама алу қызметін өздері таңдайды. Электронды пошта, факс қысқа хабарлама және іске қосылған әртүрлі менеджер арқылы ақпарат алуға мүмкіндігі бар. Заңды тұлғалар үшін жағымды жаңалық. Енді қабылдау, хабарлама алған сәттен электр қуатын өшіруге дейінгі кезеңнің мерзімі ұзарды. Бұрын 3 күн болған, қазір 5 күн. Жеке тұлғалар тұтынған энергияны уақытылы төлемеген жағдайда, жеке шот бұрындағыдай 30 күнтізбелік күннен кейін жабылады. Бұл төлемде бір айдан астан уақыт ұзартсаңыз, сіздің жеке шотыңыз бұғатталады дегенді білдіреді. Оны энергияны сату кассалары арқылы айыппұл сомасы енгізілгеннен кейін ғана ашуға болады. Егер борышкердің электр энергиясын өшірген жағдайда талдықорғандағы жеке тұрғын үй тұрғындары үшін оны қайта қосу қызметі 2222 теңгені құрайды. Ал көп қабатты үйлердегі пәтер иелеріне бұл қызмет 1560 теңге болады. Энергетиктердің айтуынша, Талдықорған аумағында 186640 тұтынушы бар. Абоненттер шоттарды уақытылы төлемесе, энергиямен жабдықтаушы ұйымдар қарызға белшеден батады дейді олар. Бірақ мониторинг көрсеткендей, ең көп берешек ұйымдарда. Талдықорған аумағы бойынша 50,5 миллион теңге қарыздың 49-дан астамы Талдықорған қалалық су құбыры мен Ескелді су құбырына тиесілі. Ал әлеуметтік желілерде көптеп айтылып жүрген абоненттерді 1 теңгелік қарыз үшін ажырату фактісіне қатысты энергетиктер былай дейді. Қақымыз бар, бірақ олай істемейміз. Мадина Берқызы, Жазира Исаева, Ғабит Қабдрахман, Жетсу телеарнасы. Алдағы 5 жылда өңірде шаусымды мектептердің қатары қысқарады. Білім беру ісін автоматтандыру, дуалды оқыту жүйесін жолға қою көзделген. Ал биылғы оқу жылында 16 мектеп 3 балабақша күрделі жөндеуден өтеді. Саланы дамытуға бағытталған бастамалар бүгінгі алқа жиынында талқыланды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжманов аудан қалалардағы білім бөлімі басшылары мен жауаптыларды жинап, алдағы 90-ға бірқатар тапсырма берді. Биылғы оқу жылында облыста білім беру көрсеткіші 61,7%-ға жеткен. Алғашқы 2,90-ның қорытындысы бойынша ең төменгі сапаны Ұйғыр Райымбек, Көксу ауданы мен Талдықорған қаласы көрсетіп тұр. Білім сыналған сында Алагөл Іле аймағы көш бастаған. 2020 жылы жаңа күнделік ақпараттық жүйесіне 705 мектеп қосылыпты. Десе де қағазбастылықтан арылуға бағытталған жаңашыл әдісті кейбір аудандарда ұстаздар әлі күнге меңгере алмай келеді. Алакөл, Ескелді, Ақсу, Ұйғыр ауданы онлайн күнделікке қосылғанымен толтырмаған. Ал балабақшамен қамту ісі ілгерілеп тұр. Білім беру мамандарының саны 2646 адамға артып, 8565 адамды құрады. Алайда бүгінгі күні педагогтардың кәсіби біліктілігін арттыру қажет етеді. Бағдарлама аясында ерекше білім беру қажеттілігі бар мектеп жасына дейінгі балаларға инклюзивті топтар ашылуда.
Оларды тәрбиелеу мен оқыту үшін жағдай жасаған білім беру ұйымдарының үлесі 17,7%. Саладағы тағы бір мәселе мектеп әкімшіліктерінің жұмысы. Оны жүйелі жүргізе алмай отырған білім ошақтары Кербұлақ, Талғар, Жамбыл, Қарасай ауданында. Өңірдегі бас мұғалім мәліметінше оқушының сабаққа қатысуы қадағаланбаған. Күнделікті бақылау жұмыстары жүргізіліп, директорға ақпарат жіберілмеген. Баланы оқытып қатарға қосылуына салғырттық танытқан колледждерде де байқалады. Жыл басынан облыста 2679 студент оқуларын бітірместен шығып кетіпті. Басты себеп тәрбие жұмыстарының аздығы. Алқа жиында облыс әкімінің орынбасары жауаптыларға қатаң ескерту жасады. Батыржан Байжұманов аудан қала білім бөлімдері мен мектеп басшыларына бақылауды күшейтуді тапсырды. Вот это надо все прекращать. Бұндайды доғару керек. Білім алып жатқан әр бала маңызды. Оларды оқудан шығарып жіберуден бұрын тәрбиелеп қатарға қосуды ойлану керек. Және мектептерде жеткіншектермен жұмысты күшейтуді тапсырамын. Ұстаздар, басшылар қадағалауға алсаңыздар. Жыл сайын бала саны өсіп келеді. Бұл әрине қуанышты. Сапалы біліммен қатар саналы тәрбие де беру біздің міндет. Бүгінде 378796 оқушы ыстық тамақпен қамтылған, оның 46000-нан астамы аз қамтылған отбасы балалары. Десе де қазір асханалар жағдайы қызмет көрсету сапасы көпті алаңдатып отыр. Қорытынды жиында қоғамдық кеңес мүшелері осы мәселені баса айтты. Кез келген жерде өз ойымды ортаға салып, елдерден информация жинап отырам. 28-ші мектептің ата-анасы екен. Айтып отыр, тіпті баламыз тамақ ішпей қойды, өте нашар дейді. Ол тек қана бір мектепте емес, ол колледждің ішінде, өзінде ішіп көріп, өзінде көрген оның дәмін. Сондықтан да біз аса көңіл аударуымыз керек. Салада әлі күнге әжетхана мәселесі өзекті болып келеді. Биылғы оқу жылында 87 мектептің әжетханасын ішке орналастыру жоспарланып отыр. Тағы бір жаңалық, биыл 19 білім нысаны күрделі жөндеуден өтеді. Оның үшеуі бала бақша. Камшат Мухамеджан, Жасұлан Шымкен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Дүниеге көзімді ашқан кісі, қазақтың санасын сілкінтуге ғұмырын арнаған Абай Құнанбайұлы орыс демократы Михаэльске осындай баға берген. Себебі өз қоғамының қалыбына сыймаған тұлғамен таныстық, ақын дүниетанымының кеңеюіне ықпал етті, өзге де зиялы қауыммен танысуға септігін тигізді. Евгений Петрович Михаэлис 1841 жылы Петербурда туған. Университетте оқып жүріп, Чернышевский бастаған қозғалысқа белсене араласады. Соныс үшін қуғынға шырап, жер аударылады. Петрозавод тарту қалаларынан кейін 1869 жылы Семейге келеді. Дәл осы жерде қазақтың ұлы ақыны Абаймен танысады. Абай бүгінгі керегі «Русский вестник» журналының белгілі сан екенін айтты. Кітапханашы ол журналдың кісі қолында екенін білдіріп үлгергенше, бұл екеуінің қасына орта бойлы, кең маңдайлы, қаба қара сақалды бір адам тақап келді. «Русский вестник» менде, мен қарап болдым, сізге бере алам. Тек сұрайтыным, сізге ол не үшін керек еді, қай жерін оқымақсыз деді. Ол журналда Толстойдың жаңа романы басылыпты. Соны оқымақ едім, деді Абай. Білмек, талабыңыз жақсы екен, танысайық. Михайлов Евгений Петрович, деді. Абайдың Михайловпен таныстығы бұл Абай жолында өте көркем әдемі суреттелген. Және Абайдың айтатын сөз бар, менің көзімді ашқан Михайлс деп. Бұл жерде Абайдың кереметтей Михайлсқа деген ризашылығы. Себебі сонау Санкт-Петербургтан оқыған, жер айдалып аударылып келген Михайлстың Абайды алғаш көріп, көргеннен кейін оған жаңа кітаптарды қалай рет-ретімен оқуға, кімнен кейін кімді оқуға, қай бағытта оқуға осыған бағыт берген адам. Михаэлис жазасын өтеп жүріп, статистика комитетінде қызмет атқарды. Абай онымен Семейге келген сайын жолығып отыратын. Демократтан естіген патшалық Ресей ішіндегі озбырлық туралы мәліметтер ақынға ерекше әсер етеді. Өз қоғамын електен өткізуге септеседі. Орыс зиялысымен таныстық Нифонт Долгополов, Северин Гросс секілді революционерлермен достықтың бастауы болды. Бізде мынадай бір түсінік бар. Сол Михаэлис, Долгополов тағы басқалар Абайды баяғы тәрбиелеп жіберді, Абайдың ұстазы болған деп, ол мүлдем қатесіз. Әрине, соларды пайдаланып, сөйлесіп, ақпараттар алған. Олар Абайға ақпаратты жеткізушілер болған. Ол Михайлыстар мен Абайлардың араласып жүрген кезінде Россия қазаны қайнап жатқан кез болатын. Революция. Михайлыстар хабардар етіп отырған. Өйткені олар сол соған қатысты
осы семейге жер алып келген адамдар. Орыс революционерлерінің Абайға ұстаздық ете алмасы анық. Тек оның саяси көзқарасының қалыптасуына ықпалы болғанын жоққа шығара алмаймыз. Бұл туралы Кәкітай Құнанбаев ақын жайлы естелігінде Абай өле өлгенше маған әкемнен артық жанашырлық қылып дүниеге көзімді ашқан Михаэлис деп айтып отыратын дейді. Жазған орыстың ұлы ақыны Пушкин. Пушкин емес, Пушкин. Айттым ғой мен саған Пушкин деп. Ал аударған Абай. Михаэлис Долгополовтар Семей кітапханасы қорының молаюына үлес қосты. Абай Құнанбайұлының қолына орыс әдебиетінің, әлем әдебиетінің жауһары дәл осы азаматтар арқылы тиді. Ақын толассыз ізденістің арқасында Лермонтов, Пушкин, Аристотель, Сократ шығармаларын қазақ көкейіне қондырды. Серігім әрі жарқын, әрі ызғарлы, сүйемін, асыл болат болған жарда. Кеккарна бойшыл грузин соққан сені, қайраған еркін черкес бір қаһарлы. Озбыр саясатқа қарсы шыққан тұлғалармен таныстық, Абайға қалай әсер еткенін білу үшін оның шығармашылығына көз жүгірту жеткілікті. Осы күні ел аузынан түспейтін «Болыс болдым мінекей», «Партия құрып паралған» сынды өлеңдері, қазақ болмысының бағдаршамы болған қара сөздері дәл осы 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың басында жазылған. Абайдың сыны халқын шындығында ерекше жақсы көргендігінен, ұлтын сүйгендігінен болған сын. Сын түзелмей, мен түзелмейді ғой. Ал енді бүгінгі күні біз сол сыннан қортынды шығардық па десе, мен ойлайым кейде біз Абайдың кезіндегі Абай сынаған кейбір дүниелерді біз бүгін тіпті асып кеттік па деп. Әсіресе пайда, мақтан дейтін дүниелер бүгінгі күнде ерекше. Ал енді бүгінгі күнгі біздің жетістігіміз оқыдық, білім алдық. Михаэлис 1882 жылы Өскеменге кетеді. Сонда да Абай Құнанбайұлы екеуінің байланысы үзілмейді. Бұл туралы орыс демократтың қызы Людмила Евгеньевнаның естелігінде де айтылады. Орыс революционері 1913-те досының қазасынан 9 жыл өткен соң көз жұмды. Қайтыс боларының алдында Петрович жолдастары жазған хаттардың барлығын өртеп жібереді. Қағаздардың арасында хакім Абайдан алған хат-хабардың болғанына шүбә жоқ. Тек онда не айтылғанын біле алмаспыз. Бір дәуірдің құпиясы отқоранып, күл болып көкке ұшты. Айзада Оразалы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Қала тазартушы қыз-келіншектерде назардан тыс қалмады. Талдықорған қалалық Нұр Отан партиясының мүшелері шаһарымыздың тазарып, гүлденуіне сүбелі үлес қосып жүрген бірқатарын әйелдер мерекесімен құттықтады. Ғалия Төлеңгітова үш баланың анасы, 45 жаста. Талдықорған көркейту жеке шаруашылық серіктестігінде жұмыс істеп жүргеніне 10 жыл. Таңбозынан жұмысқа келіп, көше тазалаумен айналысады. Мереке қарсаңында мұндайды күтпеген ананың айтар алғысы ерек. Осылай бізді елеп ескеріп, құттықтап жатқанына Нұр Отан ұжымына өсіп өркендей берсін дегім келеді. Сол жерде істейтін әйел адамдарға мейрамдарыңыз құтты болсын дегім келеді. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, еңбектеріңіз жемісті болсын. Нұр Отан партиясының төрағасы қала әкімі Ғалымжан Райылұлы, облыстық Амандық Ғабасұлы, сол кісілердің атынан сіздерді шын жүректен осы мейраммен құттықтаймыз. Мынау Талдықорған қаласы Қазақстандағы ең таза қала деп саналады. Ол таза қала болып, мына қарапайым тұрғындарымыз күнде осындай таза қалада, таза көшеде жүріп жүргені бұл сіздердің арқаларыңыз. Суықта жаңбырлы ауа райына қарамай жұмыс істеп жүрген бұл нәзік жандардың еңбек ерен, адал астарын табан ақы маңдай терлерімен табады. Шаһардың тазалығы да осы ардақты аналардың еңбегімен тікелей байланысты. Аяулылар ескерусіз тасада қалмау керек деген ұстанымды ұстанған нұротандықтар әйелдер қауымын мерекелерімен арнайы құттықтады. Гүл шоқтарын табыстап, көңілдерін көтерді. Сегізінші март мерекемізбен құтты болсын. Өстіп елеп, ескеріп, жаттарыңызға рахмет. Өстіп Алла риза болсын. Өстіп бәрі жақсы болсын.
Жалпы Талдықорған көркейту жеке шаруашылық серіктестігінің тазалық бөлімінде барлығы 57 адам жұмыс істейді. Олардың 35-і нәзік жандылар. Аталған ұжымға Раушан Жетпісбекова жетекшілік етеді. Көркем Талдықорған мекемесінде жұмыс жасағаныма уже 20 жылдан асты. Барлықтарыңызды осы келген халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Отбасыларыңызға Алла Тағала береке бірлік берсін, дендеріңізге саулық берсін. Барлық жақсылықты тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Айта кетейік, әйелдер күнін жыл сайын мерекелеу туралы шешім 1913 жылы Копенгагенде социалист әйелдердің халықаралық конгресінде қабылданған. 1975 жылдан бастап Біріккен Ұлттар ұйымы ресми түрде наурыздың 8-і күнін халықаралық әйелдер күні етіп бекіткен болатын. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Ана жүрегі жер бетіндегі мейірім мен ізгіліктің, сұлулық пен жылылықтың алтын қоймасы. Әйелдің нәзік жанының сан қатпары бар. Өзгелер сезбегенде сезіп, көрмегенде олар көре біледі. Қарасай аудандық Заман жаршысы газетінің тілшісі Танзила Мұхтарова да сондай ерекше жандардың бірі. Танзила Мұхтарованың аудандық газетте табан аудармай еңбек етіп жүргеніне 29 жыл. Басылымдағы орыс тілді ақпараттың бар жүгін жалғыз өзі ауырсынбай арқалап келеді. Жасы 50-ді еңсергенмен жұмысқа жас балада елпек шаршау дегенді білген емес. Жастармен жарыса күн түн демей тынымсыз еңбек етуден жан қалауын тапқан. Жұмысты енді бастап жүрген әріптестеріне үнемі өз тәжірибелерін айтып, ұтымды ақпарат берудің қыр-сырын бөлісіп отырады. Таңдапай өзі ұмтылып, мен бара салайын, мен жасай салайын деген сондай бір өзінің бір ұтқырлық қабілетімен кейде біздің ауылымызды орап кетіп жатады жас босақты. Бүгін барған іс-шарасын бүгін бітіріп ұстайтын бұқсының қасиеті бар да. Біз мысалы жас болып кейде андай әртүрлі нәрсеге еліктеп, ананы оқып, мынаны оқып барған іс-шарамызды ұмытып, кейде ұмытып бір екі күнге сол жүретін сәттеріміз болады. Бірақ бұл кісі барған уақытында сол күні бітіріп, сол күнгі газетке беріп, анда қайсы сайтқа болсын, газетке болсын, соған лайықты етіп форматына сәйкес жазып, дәл уақытында береді. Енді осындай бір қасиетін біз ерекше бағалаймыз. Тілші Танзиланың жаны таза, жүрегі мейірімге толы, көңіл көйлегі кірлемеген жан. Ол осынау ізгілік пен сұлулыққа құштарлығын тұмса табиғаттан тапқандай. Гүлдер сыбырлайды, қыс пен күз болмасын деп. Осылай сыршыл ақындар жырлағандай, сан алуан гүл сабақтарын құмыраға салып, аялауды жаны сүйеді. Мұнысы өзінің нәзік те сұлу әйел жанымен астасып жатқандай. Мен оларды аяймын. Мен ойлаймын, қазір қыз келсе, күз келсе, барына іштеңе болмайды, қардың астына қалады. А егер де мен жинасам, ол менің қасымда болады, ол менің жүрегімде жылытады. Осыны көрсеңізші, қазір далада осында іштеңе жоқ. Жылы кезде ол ашылады, аяз кезде ол жабылады. Солай қарасам, өмір жоқ сияқты, но соған қарап, мен байқап жатырмын, осының ішінде өмір бар, құрғақ болса да. Ол жұмыс бабымен барған жерінен көрікті гүл шөптерді жинауды ғана сүйікті ермегіне айналдырмаған. Әр түрлі пішіндегі тастарды да іздеп табуға жаны құштар. Оның қолында маржандай ақ, және нарттай қызыл, ала-құлалы моншақ тастардың сан алуан түрі бар. Біз әдетте тасты қаттылыққа балаймыз. Алайда Танзила түйсінсең тастың да жүрегі бар деп жымияды. Оларды қимылсыз өмір сүретін тіршілік иесіне балайды. Шынымен де жүрегі бар жанды бейжай қалдырмайтын мына жүрек пішіндес тастарға қарап, таңдан басқа шараңыз жоқ. Осы тастар арқылы менің жаным қуанады. Мен өзімді бала сияқты сеземін. Мен үлкен кісі болғаннан болсам да әйтер, но менің жаным сондай жасарайды сол арқылы. И мен өзімді табиғатпен өте жақын жан деп сеземін. И содан маған мүмкін жеңіл өмірде өтуге, и сол маған күш береді. Сол арқылы маған күш та келеді, шабыт та келеді. Жан дүниесі сәбидей таза, сезімі аңғал, болмысы бөлек осы бір татар қызын әріптестері үнемі қолдап қолпаштап отырады. Онымен ұжымдас болғандарын мақтанышпен айтады. Қазіргі таңда осындай адам, осындай табиғатқа жақын адам, мен айттым ғой, енді сирек кездеседі деп. Біздің көзімізге көрінбейтін,
ал енді Танзиля сол бір кішкентай тасты алып, бір композиция жасап, оны енді әрбір адамның қолына келмейді деп ойлаймын. Танзиланың мұндай өзгеден ерекше хоббиін жан жолдасы да қолдайды. Айтуынша, үнемі оған гүл шөптерді салатын құмыралар тартып өтетін көрінеді. Тіпті редакцияға келетін қонақтарда үлкен қызығушылық пен табиғатты аялауға деген танымдарын тереңдетіп, өмірді сүйуге құлшыныс танытып қайтатын көрінеді. Бізге жан жақтан адамдар келеді, объявление беруге, мақала келуге, бірақ біз қарасақ, олар да сондай эстетикалық тәрбие алып жатыр. Байқасақ, көп адамдар тоқтап қарайды мынау. Ой, әдемі екен, ол кім оны жасаған екен деп сондай сұрақтар туады. И менімше осы табиғат ол маған ғана емес, басқа адамның жүрекке әсер етеді, жұмсатады. И мүмкін табиғатқа деген басқа көз қарасы болады. Танзила бүгінде үш қыз өсіріп жеткізген аяулы ана, азаматқа адал жар, білікті маман. Оның мейірмен ізгілікке тұнған сұлулыққа құштар ғазиз жаны ешқашан жамандық көрмегей. Құрманжан Қасымжанұлы, Еркін Тыным Сейтіп, Жетісу арнасы. Қазіргі күні Жетісу өңірінің спорты қарқынды дамып келеді. Олимпиада мен әлем чемпионаттары және Азия ойындарынан жерлестеріміз жүлдесіз қайтып көрген емес. Бұл жетістік облыс басшылығы тарапынан жасалып отқан оң жағдайдың нәтижесі. Сонымен қатар бұған жекелеген сала мамандарының қосқан үлесі де ғымақты. Соның бірі Әсия Мұхамеджанқызы Шалабаева облыстық спорт басқармасында 22 жыл еңбек етіп таныла білген қызметкер. Әсия Шалабаева сонау 90 жылдары облыстық спорт басқармасына бас маман болып келді. Тынымсыз еңбегі мен ұйымдастырушылық қабілетінің арқасында бөлім басшысына дейін көтерілді. Барлық жауапты іс-шаралар Әсия Мұхамеджанқызының жетекшілігімен өрбіді. Осы қызметте жүргенінде 5 бірдей жазғы олимпиада өтті. Оған қатысқан саңлақтарымыздың құжатының сауатты толтырылуы да Шалабаеваға байланысты болды. Сонымен қатар, спортшыларымыздың дүбірлі додаға шығарып салу мен қарсы алу жұмысы Әсия Мұхамеджанқызының құзырында еді. Жіберген спортшыларымыз міндет түрде медаль алып келушеді. Сонда есімде жаңа 2004 жылы Грецияға шығарып салған олимпиадаға Филимонов Сергей деген жігітіміз мына Қараталдың штангадан күміс жүлде алып келген 2008 жылы олимпиадаға Бейджи қаласынан біздің қазір басқарма бастығы Теңізбаев Нұрбақыт күміс жүлдеге болды мына неден грек-рим күресінен. Әсия Шалабаева аймақта спорттық сан ғимараттардың ашылуына куә болды. Спортқа жасалған жан-жақты қамқорлыққа қуанды. Қазір олар халыққа сапалы қызмет көрсетіп жатыр. Ол қызмет еткен жылдарда мыңға жуық адам халықаралық дәрежедегі және спорт шебері атағын иеленді. Әсия апай әрбірін жақсы біледі, тілекші болды, қанаттандырды. Еңбегі сіңген тәтелеріміздің, еңбегі сіңген азаматшаларымыздың еңбегін ешқашан да ұмытпауымыз керек. Сол сияқты жаңағы Әсия Мұхамеджан қызы біздің тәтеміз қазіргі жастарға өзінің тәжірибесімен бөлісіп, спорт басқармаға келіп, кеңесін беріп отырады. Ол кісіге зор денсаулық тілеймін. Әсия Мұхамеджан қызы осы уақыт ішінде салауатты өмір салтын қалыптастыру бойынша 4 ірі бағдарлама дайындаған. 122 бөліммен 47 тармақтан тұратын жобада адамның балабақшадан бастап қартайған шағына дейін спортпен қалай айналысу керектігі көрсетілген. Сонымен қатар қажетті спорттық нысандарды да бағдарламаға енгізген екен. Жастар спорт сарайы, сосын жаңағы облыстық спорт интернаты дарынды балаларға арналған. Қазір соның барлығы жаңағы бағдарламада жазған. Өз бәрі іске асырып, жаңағы Құдай қаласа мына 20 жылдың ішінде салынып бітті. Әсия Мұхамеджанқызы қазір зейнетке шықса да спорттан алыс кеткен жоқ. Ол Нұр Отан партиясы қалалық филиалының спорт бастауыш партиясын басқарады. Ұйымға 600-ге жуық спортшы тіркелген. Әсия апайдың басты мақсаты өңір спортын мейлінше дамытуға сүбелі үлес қосу. Жарқын Ұланұлы, Абылай Құттықбай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпаратымыз осы. Біз өздеріңізбен келер күні эфирде қауышамыз. Аман болыңыздар.